Қаламыздағы ірі спорт кешенінде өткен бұл жолғы жарыс ерекше болды. Жарыстың өту барысына қарап отырып, мүмкіндікте шектеу жоқ екенін байқауға болады. Шағын футболдан есту қабілеті бұзылған адамдар арасында өткен жарыстың шымылдығын қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің башысы Зенеп Нұркенова ашты. Добрый день, уважаемые участники. Қайырлы күн. Құрметті жарысқа қатысушылар, сіздерді шағын футболдан өтіп жатқан жарыста көргенімізге қуаныштымыз. Шағын футболдан Қазақстан Республикасының кубогы, Қазақстан Республикасының чемпионаты біздің Екібастұз қаламызда өтіп жатқаны қуантарлық жайт. Жарысқа қатысушыларға күш пен шыдамдылық тілеймін. Ең мықтылар жеңіске жетсін. Қаламыздағы спорттың осы түрін ермегеткен футболшыларды жаттықтырып, спорт жөніндегі әдіскер атанған Сайфулин Асқарды атап өтпе мүмкін емес. Асқар 1996 жылдан бастап, 2014 жылға дейін есту қабілеті бұзылған спортшылардың Қазақстан Республикасының құрама командасы атынан өнер көрсеткен болатын. 1996 жылдан бері дамып келе жатқан мүмкіндігі шектеулі адамдар арасындағы спорттың бұл түрінен бүгінде жыл сайын Азия чемпионаттары мен Олимпиадаға іріктеу кезеңдері өткізіліп келеді. Помогает глухим развиваться молодым. Ол есту қабілеті бұзылған адамдардың дамуына өлшеусіз үлес қосып келеді. Оның футбол саласында тәжірибесі мол. Тек қана есту қабілеті бұзылғандарға емес, сонымен қатар Екібастұз қаласының мүгедектер арасында спорттың дамуына үлес қосып келеді. Айта кетерлігі, бұл жолғы Қазақстан Республикасының кубогы Екібастұз қаласында, жалпы елімізде алғаш рет сарапқа салынып отыр. Соған сәйкес жарысқа қатысушылар да осал емес көрінеді. Семей мен Петропавл командалары арасында кубок үшін талас тартысты өтіп жатыр, бірақ біздің Екібастұз командасы да Қазақстан кубогына бар күш жігерлерімен таласатын болады. Жарыс қорытындысы бойынша Семей командасы үшінші орынға табан тіресе, екінші орын Петропавл қаласына бұйырды. Ал Ғафуржан Маликов бастаған Екібастұз құрама командасы Қазақстан Республикасының кубогын қанжығаларына байлады. Оларды бұл жеңістерімен құттықтаймыз.